Теңіз түбіндегі пошта жәшігі жайлы естуіңіз бар ма? Жапонияның Сусами қаласының тұрғыны Мацумото мырза осындай қорап жасаған. Алғашында су түбіне тек тәжірибе үшін ғана түсірілген жәшік дайверлердің арасында лезде танымал болады. 10 метр тереңдікте орналасқан жәшіктен алғашқы бір айдың өзінде 38 мың хат тасымалданған. Бұл ерекше жер әлемдегі ең тереңде орналасқан хат жәшігі деген атпен Гиннестің рекордтар кітабына енген. Бүгінде пошта орталығы тек хат сәлемдеме жеткізумен шектелмейді. Мұнда қаржылық операциялар жасалады. Мысалы, салық, коммуналдық қызмет, несие төлеп, зейнетақы алуға болады. Ал тұтынушылардың көбі шетелге сәлемдеме жіберу үшін пошта қызметіне жүгінеді екен. Алдыңғы жылы мемлекет басшысы Қытайда өзінің жұмыс сапарының аясында қытайлық үлкен компаниялармен, логистикалық компаниялармен, Вайтио экспресс компаниясымен кездесіп, келісімдерге қол қойған болатынбыз. Яғни қазақстандықтар үшін өте танымал маркетплейстердің бірі қытайлық. Қазпошта тікелей осы маркетплейстердегі тауарларды тасымалдайды Қазақстанға. Сәйкесінше біздің тұтынушылар өз сәлемдемелерін тезірек алуға мүмкіндік алды. Қазір шетелдегі тауарыңызды бұрынғыдай 40-50 күн емес, Қазпошта арқылы 10-15 тәулік аралығында елге жеткізуге болады. Қазпошта түкпір-түкпірге жете алады. Қазақстан бойынша 3700-ден астам бөлімшеміз бар. Негізі Қазпоштаның Франкфуртта, Германияда өзінің сорттау орталығы бар. Яғни ақштан, Европадан және басқа елдерден келген сәлемдемелер Германияға жиналады және Германияда Қазақстанға өзіміздің сорттау орталығына келеді. Поштаның негізгі қызметтерінің бірі филателия. 31 жылда Қазпошта 1324 түрлі марка шығарды. Олар бүкіл әлемге танымал. Қазір хат жазылмайды, пошта қызметінің керек жоқ деген пікірлер жиі айтылады. Әйтсе де техника қанша қарқынды дамыса да, пошта арқылы хат хабар жіберу үрдісі жоғала қойған жоқ.